Бүгін жүздеген мың адам Арафат күнін атап өту үшін Мекке маңындағы Арафат тауының етегіне жиналды. Мұсылмандар намаз оқып, таң атқаннан күн батқанша Аллаға жалбарынып, күнәдан арылуды тілейді. Арафат күні мерекесі қажылықтың соңғы күні аталып өтеді. Оны кейде Алла берген күндердің ең қымбаты, ең есте қаларлығы деп атайды. Ислам дініне сәйкес, бұл күні адамның ізгі істеріне жаратқанның шарапаты бірнеше есе көп дейді.